соңғы жылдары екеуінің арасындағы текетіресте қызық детальдер бар, яғни қазір оң қапталдан тағы да Евгению топқа бұрын жетті және пас беріп үлгерді. Тошев гол! Тошев екіден қымбат көрермен бұл жерде бүкіл қорғаныс неге ұйықтап қалғанын түсінді. Екінші голы Тошевтің және жалпы Қазақстан чемпионатында 11-ші гол, өткен жыл 9 гол соққан білесіздер. Міне Евгению қалайғы бұл жерде әдемі айналып өтті және пасты мезгілімен дәл беріп үлгерді. Бұл жерде Тошевтің неге жаппағанын түсіну қиындау, және Фонтанелланың да соңына дейін жүгірмегенін айтып өтуіміз керек. Осылайша Бекхан Шайзаданы талауға беріп қойды десек болады. Есеп 2-0. Төлебек те жауап үлгермеген екен Тошевтің.